Қазіргі кезде хит болып жатқан Wizz Air туралы айтып берейін. Иә, бұл лоукостер, яғни арзан бағадағы атақты европалық әуе компания. Біздің еліміздің бірдей үш қаласына Абу-Дабиден тікелей рейстер жасайды. Арзан билеттерден жоғары сападағы жайлылықты күтпеңіз. Орындықтары жасанды кожадан, арқасы жатпайды, орындық аралар тарлау. Баратын жерге дейін қақиып отырып барасыз. Және, әрине, тамақ та берілмейді. Тамақты қосымша ақшаға ұшақта сатып ала аласыз. Мына менюді скриншот жасап, қысқаша бағалармен танысып алыңыз. Егер транзитті ұшу жоспарда болса, сақ болыңыз. Wizz Air кешігуді жақсы көреді. Қорытындылай айтсам, жасы үлкен кісілерге алыс жолға өте ыңғайсыз. Ал жастарға таптырмас арзан әуе компания түрі. Өйткені транзиттік ұшуларды қолданып, әлемнің кез келген жеріне тиімді бағамен жетіп алсаңыз болады.